Неке бұл Адам алейхиссалам жаратылғаннан бастап ерлі-зайыптың қосылуы үшін Алланың бұйырған бұйрығы. Жер бетіне жібергеннен кейін, жер бетінде екеуі бір-бірін тапқан кезде, екеуіне некені шарт етті Алла Тағала. Содан бастап Адам алейхиссаламның ұрпақтарының барлығы да, әрбір шариғатта да ерлі-зайып қосылатын болса, ол неке. Ол жерде біздің шариғатымызда екі сөз айтылатын, әлгі қалыңдық өзін бағыштадым дейді. Ижаб ол қабул деп айтылады. Ер азамат өзіне қабылдадым дейді. Осы сөз негізі исламда сөздің өте орны жоғары. Бір сөз арқылы адам мұсылман болады. Бір сөз арқылы кәпір болып кетеді. Сол бір сөз арқылы сен арам болған, бір-біріне адал емес болған екі жас бір-біріне адалдасып жатыр. Бір сөз арқылы да ажырасып кетеді. Сол үшін бұл неке, талақ нәрсесі бұл ойыншық емес. Талақ Алла субханаху тағала бізге адал етсе де, бірақ жек көретін адалдардың ішінде Алланың жек көретін нәрсесі талақ екен. Бүгінгі таңда оны немұрайлы қарап, үйлене салам, ол маған ұнамаса қайтып ажырасып кете салам деген ниетпен үйленіп жатыр. Егер ниеттің өзінде де уақытша болатын болса, ол неке толық неке емес дейді ғалымдарымыз. Үйленіп жатсыз ба? Уақытшаны ниет етіп алатын болсаңыз, ол толыққанды неке емес дейді. Ертең күні талағын бере салам деп. Ал кім кепіл береді ертең күні сіздің де қызыңызға бір сөйтіп мәміле жасамасына? Сол үшін де дүние алма кезек дүние дейді адам қазақ. Біреуге нені көрсетсең, басыңа сол нәрсе келеді ертең күні. Сол үшін бұл нәрседе біз немқұрайлы қарамауымыз керек. Неке лесіп жатсың ба? Онда әлгі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам не дейді? Тахайяру лину тафикум, өздерінің ұрықтарың тұратын орынды дұрыстап таңдаңдар деді. Немқұрайлы қарамай, дұрыстап осы менің өмірлік жарым болады. Тек қана дүниеде емес, бәлкім ақыретте де деген ниетпен дұрыстап таңдап үйлендің ба? Ал енді оған үйленгеннен кейін сенің мойныңда міндеттерің бар. Сол міндеттерді атқару керек. Тіпті өмірде болмады, келісілмеді, ажырасып жатқан тағдырда да Алла субханаху тағала Құран кәрімде не дейді? Араларыңдағы бір-біріңе деген фадлды, яғни құрмет, сый, бір-біріңе деген мәмілелеріңді ұмытпаңдар дейді. Жақсылықтарыңды бір-біріңе деген ұмытпаңдар дейді. Қараңыз, ажырасып жатқанның өзінде де Алла субханаху тағала сол нәрсені бізге бұйырып жатыр. Ал бүгінгі таңда не істейді? Көбінесе үйленген кезде шарттарын сұрайды да, ажырасып жатқан кезде шартын сұрамайды. Алады да тастайды да кете салады. Онда шарттары бар. Сол үшін бұл нәрсеге немқұрайлы қарамау керек.